Сәлем достар, сіздермен Бекзат, менің арнама қош келдіңдер. Точнее, менің жаңа Christmas влогымызға қош келдіңдер. Менің үйлік влогым. Және бұл видеоны мен 2 сағат ішінде түсіріп тұрсамын, себебі қазір сағат 8:30. Және мен үйде жалғызбын. Сол 2 сағаттың ішінде мен осы видеоны түсіріп, монтаждап YouTubeқа салып тастауым керек. Себебі менің каналымда кеше салған видеода аз просмотр жиналды, және мен бәрін просмотр үшін істеп жатқан жоқпын, бірақ осы жылдың соңына дейін мен 1000 подписчик жинағым келеді, сондықтан тезірек мені 1 подписчикпен қолдап кет, немесе лайкпен. Және қазір мен өзіме кешкі ас, ужин жасаймын. Оны айтам, ужин жасамаймын, егер де картошка болатын болса, онда картошка фри жасаймын. Және мына бір сосискалерді прям корочкасына дейін қуырамын. Және сол процестің бәрінде сіздер менімен бірге боласыздар. Олай болса біз кеттік. Біз қазір картошка фри жасайтын боламыз. Мен қазір мына картошкалардың бәрін ашып болайын, сол кезде сіздерге келемін. Қазір мына картошка фриді қуырып жатырмын, және ол дайын болған кезде сіздерге келемін. Достар, мен барлық жейтін заттарым дайындадым, ал енді олар жеместен бұрын мен мына жерді ретке келтіруім керек. Мінекей достар, барлық ыдысты жуып болдым. Егер де сенде өзіңнің істемеген істерің болса, онда дәл қазір істеп таста. Мінекей менің манадан бері еңбектеп жасаған затым. Бұл картошка фри, және оның үсте кішкене сыр, кетчуп и кішкене тағы да майонез. Мына жерде менің манголық согым, және мына жерде кішкентай ғана қуырылған сосискалар. Сондықтан кім қазір тамақ жеп жатыр, кім қазір ұйықтап жатыр, немесе ұйықтатын кезде мен видеом көріп жатыр, соларға просто осыны қарап отыра беріңіздер. Достар, мен өзімнің бөлмеме келдім. Мен қазір өзімнің сүйікті ісіме айналысайын деп жатырмын, яғни ол жазу. Және бір адамның өтініші бойынша Нұршат сәлем. Мынандай шағын ғана леттерингпен жазылған жазулар шықты. Бұл жерде мен өзімнің ютубтағы каналымның атымен мына жердегі инстаграмның атын жаздым, сондықтан менің инстаграмыма мінекей тіркеліп кетіңіздер. Шағын ғана влогым өзінің аяғына жетті. Сендерге бұл влог шағын болса, сендерге ұнайды деп ойдамын. Ұнаса саусақтың жоғары тұрған белгісіне басып, менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып кетуді ұмытпа. Және мен сендерге арада көп влогтар түсіруге тырысамын жаңа жылға дейін. Себебі айтып өткендей мен 1000 подписчик жинағым келіп жүр, сондықтан маған жаңа жылға подарок істегіңіз келсе, онда каналыма тіркеліп кетіңіздер. Әр адам мен үшін маңызды. Және мен влогтарды көп түсіруге тырысатын боламын. Настя Терпицель, Лиза Сейс деген сияқты, Полина Сладкова деген сияқты атақты блогерлер, солардың влогтарын көріп, мен өзіме мотивация, вдохновение алып, өзімде солар сияқты түсіргім келеді. Және ол үшін мен ғана емес, сіздерде дұрыс оларыңыз керек. Яғни жалғыз менен ғана емес, сіздерден де отдача келу керек. Сондықтан осы видеоны лайкпен қолдап кетіңіздер. Егер де осы видеода небәрі 60 лайк жиналатын болса, мен келесі влогты түсіруге тырысамын. Ертең мен басқа қалаға барам, және бару мүмкін. Егер де сол күннен влог қаласаңыздар, онда әрине лайкпен қолдап кетіңіздер. Және ол видеоны да мен атмосферный жаңа жылды қылып түсіруге тырысамын. Сондықтан осы видеоны қарағандарыңыз үшін көптен көп рахмет.